Армысыздар, қадірменді көрермендер, Q-Sport телеарнасы және Q-Футбол арналарының эфирінде Қазақстан кубогының матчтарынан репортаждарымызды жалғастырамыз. Футбол матчының куәгері болатынымызды айта кетуіміз керек. Ерте басталған ойын дәл қазір көретін матчымыз. Сонымен кездесу басталды. Кезекті футбол матчының куәгері болатынымызды айта кетуіміз керек. Ерте басталған ойын дәл қазір көретін матчымыз. Сонымен кездесу басталды. Сіздерге командалардың құрамын таныстырып өтейін. Қорғаушылардың сауатты ойынын көрдік. Нұрдаулет Ағзамбаев пен әзірге 13 нөмірдегі шабуылшы Жақып Қожамберді өте белсенді ойын көрсетуде. Бірден алдыңғы шепке пас, ал мына бір жерде тәртіп бұзылды. Жақып Қожамбердіге қарсы өрескел ойнаған Шахметовтің өзі орындай ма? Жоқ, қазір жақсы гол! Қандай тамаша гол! Әмір Сейітов тарапынан Марат Шахметов соққы жасайды ма деп ойлаған едік. Қазір сол қапталдан және қандай тамаша гол соғатын мүмкіндік болды. Және тәртіп бұзылды, тағы бір айып соққысы. Және қақпаның алдына дейін мына бір автоголды қараңыздар. Ол 14-ші номердегі Серікбайдың пайдасында секілді, қадірменді көрермендер. Сол УЕФА-ның 17 жасқа дейінгі әйелдер қыздар құрамасының кездесуі болады. Армения мен Эстония командалары ойнайды. Өрескелдік танытқан ел емес болатын. Қазір міне үлкен футболға көшті және тамаша гол. Жақсылықовтың өтті әдемі айып соққысы. Есеп 1-2, матчтың соңғы сәттері. Жақсы пас Захар Порохқа. Порох командаласына арғарай. Қақпаға бағытталған соққы және есеп 2-2, қадірменді көрермендер. Бұл голдың авторы 13-ші нөмірдегі Гагаев, Арсамаков екеуі ұйымдастырған болатын. Бұл жерде Ферапонтов командасының тыңнан қосылған ойыншылары өз 2-2 есебімен біз бұл қызықты ойынның куәгері болдық. Қазір көп сөз бақтап отыруға болмайды, өйткені арада 5 минут өткенде тағы бір матч эфирге қосылатын болады. Сондықтан мен сіздермен қоштасамын. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.